Сәлем достар, мен каналыма қош келдіңіздер. Видеоны көрместен бұрын каналыма тіркеліп, қоңыраушаның суретін баса кетуді ұмытпаңыздар. Бүгінгі видеомның тақырыбы долана жайында болмақ. Долананың құрамындағы дәрумендер адам ағзасына пайдасы туралы қызықты ақпараттарды білгіңіз келсе, видеоны соңына дейін көріңіздер. Долана Қазақстанның таулы аймақтарында жиі кездеседі. Раушан гүлдері тұқымдасына жатады. Табиғатта мыңнан аса түрі болғанымен, оның 200-ге жуығы ғана кең таралған тікенекті бұталы өсімдік, немесе шағын ағаш түрінде кездесетін доланың биіктігі шамамен 2 метр бен 8 метр болып келеді. Жапырақтарының ұзындығы 6 сантиметр, ені 4-5 сантиметр көлемінде. Барлық сұрыптары көктемде қалың гүл ашады. Гүлдері қызыл-ақ, қызғылт түсті болады. Мамыр айының соңында гүлдері шыға бастайды да, маусымның ортасына таман гүлдеп бітеді. Гүлдегеннен кейін кішігірім қызыл, сары, кейде қара түсті домалақ жеміс береді. Жас көшеті 7 жылдан кейін ғана жеміс салады. Долананың шаң мен газға төзімділігін және таза ауа тарататын қасиетін ескере отырып, оны қала көшелеріне молынан егеді. Бірақ қала көшелеріне егілген долананың жемісін жеуге болмайды. Бойы аса биік емес, әрі тікенекті болғандықтан долананың көбінесе жасыл қоршау жасауға қолданылады. Жаз айларында қырқып ішіндеуге болады. Өсуі жай болғанмен долана төзімді ағаш болып саналады. Дәрілік мақсатта долананың жемісі мен гүлін пайдаланады. Доланада жасалған дәрілер орталық жүйке жүйесін тыныштандырады. Жүрек бұлшық еттеріне күш береді. Жүрек пен мидағы қан айналымын жақсартады. Долана ерте кезден бері жүрек қан тамырлары ауруларының дәрісі ретінде қолданылып келген. Бұл аурудан айығу үшін доланадан жасалған дәрілерді бір курс толық қабылдаған дұрыс. Ал кейбір ауруларға оны үнемі қолдануға тура келеді. Долананы әсіресе егде адамдарға денсаулығын нығайту үшін пайдаланған. Жүрек қан тамырлар жүйесі дертінің алдын алу үшін долана шайы өте пайдалы. Долананың пайдасы оның құрамына қарай анықталады. Долана С дәрумен, калий, кальций сияқты микроэлементтерге өте бай. Сонымен қатар долананың құрамында алкалоидтер мен эфир майы, шайырлы заттар мен майлар және иілік заттар. Дәрумендердің бұл тобы да бар. Оның құрамында каротиндер де өте көп. Долананың құрамындағы заттар жүйке қан аппаратын қан тамырлары мен ми қан тамырларын кеңейтіп, жүйке жүйесінің қозуын төмендетеді. Жүрек пен мидың оттегімен қамтамасыз етілуін күшейтеді. Жүректің соғуын қалпына келтіреді, ұйқыны және адамның жалпы жағдайын жақсартады. Долана қайнатпасы түрлі тер ауруларына да ем. Жүйке қан қысымын төмендететін болғандықтан, оны қан қысымы төмен адамдарға қолдануға болмайды. Долананың пайдасымен қатар зиянды тұстары да бар болғандықтан белгілі бір мөлшермен қабылдаған дұрыс. Әйтпесе асқазан ауруларын қоздыруы мүмкін. Сонымен қатар бүйрегі ауыратын адамдарға да долананы қолдануға болмайды. Емізулі және аяғы ауыр әйелдерге долананы қолдануға тыйым салынады. Долана қайнатпасы мен тұнбасын аш қарынға ішсе денсаулыққа кері әсер етеді. Артық мөлшерде қолданған жағдайда жүрек айнып, бас айнып қысуы да мүмкін.